Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Байланысқа шыққандарыңыз болса, ыңғайланып отырыңыздар. Біз бүгінгі вебинарымызды бастаймыз. Біздің тақырыбымыз басқарушылық практика мектебі. Дәріс мақсаты білім беру сапасын бағалау рәсімдерін жетілдіру, сол бойынша басқару тәжірибесін, дескрипторлар мен критерийлерді пайдалана отырып, кешенді мониторингті жобалаудың жаңа тәсілдемелерін талқылау. Пилоттық жоба аясында білім беру саласында тексеріс жүргізу бойынша. Бұл жердегі негізгі ұғымдар критерийлер, дескрипторлар, жаңа тәсілдемелер, өзін-өзі бағалау, сырттай бағалау, ішкі бағалау, түсіндіру және басқарушылыққа байланысты ұғымдармен танысу. Сол туралы толық мәлімет беру. Ал енді біздегі тақырыбымыз басқарушылық практика мектебі болғандықтан, біз енді басқару жағына көңіл бөліп, алдымен содан бастасақ. Басқару дегеніміз не, оның қандай функциялары бар, содан кейін барып, біз ары қарай осы басқарушылық практика мектебіне байланысты дескрипторлар, критерийлерді қарастырып отырамыз. Енді басқару бұл адамдардың кәсіптік қызметі, басқару бұл ұжымдағы адамдарға және жекелеген адамдарға олардың бірлескен еңбегі жұмыс процесінде мақсатты жүйелі ықпал ету. Басқару функциясы басқару қызметінің нақты түрі, оны жүзеге асыру үшін арнайы амалдар мен әдістер, сондай-ақ тиісті ұйымдық жұмыстар қолданылады. Басқару процесі дегеніміз, бұл шешімді шығаруды, қабылдауды, қабылданған шешімнің орындалуын бақылауды жүзеге асыру. Іскер менеджер көздеген мақсатына жету үшін басқару функцияларын бұлжытпай орындау керек. Басқару процесі жүзеге асыру үшін мынадай негізгі функциялар орындалу қажет. Бұны енді біз бәріміз білеміз. Басқару процесінің негізгі функцияларына жоспарлау, ұйымдастыру, ынталандыру және бақылау жатады. Соның біріншісі жоспарлау функциясы. Жоспарлау барлық басқару қызметінің ішіндегі ең негізгісі болып саналады. Жоспарлау дегеніміз алға қойған мақсатқа жетудің жолдары мен амалдары. Жоспарлау қызметінің мерзіміне байланысты жіктелуі. Бірінші бұл стратегиялық жоспарлау. Яғни стратегия дегеніміз ұйымның міндетті ісін орындауды және мақсатына жетуді қамтамасыз ететін жан-жақты жоспар жиынтығы болып саналады. Екінші, орта мерзімді жоспарлау. Үшінші, тактикалық жоспарлау. Бұл барлық басқару функциясының ішінде жоспарлау ең елеулісі болып саналады. Өйткені мұның өзі кез келген балама әрекеттерді таңдап алуға байланысты болмақ. Индикативті жоспарлау бұл ұзақ мерзімге құрылған жоспарға өзгерістер мен жаңалықтар енгізу. Одан кейінгі келесі ұйымдастыру функциясының мақсаты мен
мазмұны, яғни біз бірінші жоспарлау функциясына түсініктеме берсек, екіншісі ұйымдастыру функциясы. Ұйымдастыру негіздері. Ұйымдық құрылымды құрудағы әртүрлі көзқарастар. Еңбекті мамандандыру мен бөлісу адамдар жұмысының өнімділігін едәуір арттыратындығы белгілі. Әркім өз міндетін айқын түсініп, қоян-қолтық әрекет еткенде ғана бірлесіп атқарған жұмыстың тиімді болатыны сөзсіз. Осыған орай, ұйымдастыру функциясының міндеті еңбек әрекеті элементтері мен олардың өзара әрекет ету тәртібі арасындағы пропорцияны анықтау. Жүйедегі әрбір жұмыскерлердің орны мен рөлін белгілеу. Оларды бөлімшелер мен салаларға орналастыру. Бұлардың бірлескен әрекетін мұқият ұйымдастыру, аппараттағылардың барлығының жекелеген қызметшілер мен жұмыскерлердің іс әрекетін белгілейтін, жүйедегі әрбір қызметкерлердің орны мен рөлін белгілеу. Бұлардың бірлескен әрекетін мұқият ұйымдастыру. Ұйымдастыруды басқару функциясы өндірісті ұйымдастырудың белгілі 6 принципі бойынша құрылады. Мамандандыру, пропорционалдық, параллельдік, қатарластық, дәлділік, үздіксіз және ырғақтылық. Ұйымдастырудың өзі адамдардың белсенді іс-қимылын бейнелейді. Келесі басқарудың функцияларының келесі бөлігі бізде ынталандыру функциясы. Құрметті әріптестер, байланысқа шығып отырған сіздер микрофондарыңызды қазірше өшіріп қойсаңыздар, мына жаққа шуылдарыңыз естіліп жатыр. Рахмет. Жаңадан қосылып жатқан әріптестер, микрофондарыңызға кішкене мұқият болсаңыздар. Сөйлейтін кезде мен сіздерге микрофонды беремін. Сондықтан қазір бізде шоу болып кетпес үшін микрофондарыңызды өшіру сұралады. Ардақ, сіздің микрофоныңыз. Динара, сіздердің микрофондарыңызды өшіріп қойсаңыздар, өйткені шоу мында естіліп тұр. Бірталайларыңыз қосылыпсыздар. Қайырлы күн, әріптестер. Осы материалдарды қазір біз тыңдап отырғаннан кейін, бұны ары қарай көрмеген, тыңдамаған әріптестерімізге біз сілтеме арқылы тағы да салып жібере аламыз. Енді ең негізгісі біз жоспарлауды айтып өттік. Жоспарлаудан кейін ұйымдастыру. Ұйымдастырудан кейін біз көбіне мән бере қоймайтын біздің функциялардың бірі ынталандыру. Ынталандыру қажеттілігі адамдардың дұрыс немесе теріс реакциясы пайда болуына байланысты мәселе. Егер де осы қойылған сұраққа жауап оң болса, өндіріс жоғарылайды, ал теріс болған жағдайда өндіріс іркіледі. Яғни басқару функциясы жоспарлау мен ұйымдастыру немесе сол жұмыстарды бөліп қана қою емес, бұл жерде негізгі рөлді ынталандыру функциясы да атқаратынын естен шығармауымыз керек. Тиімділікті өсірудің шегі бар, бірақ еңбек бірлігінің құндылығын үнемдеуге әрбір қызметкерге шаққандағы өнімді арттыру арқылы жетуге болады. Мұны жүзеге асырудың көптеген жолы бар, бірақ оның ішіндегі ең жақсысы еңбек өнімділігін өсіру стимулы ынтасы ретінде материалдық мадақтарды пайдалану. Мотивацияның диапазоны өте кең. Жұмысте немесе жұмысты артығымен орында деген сияқты ғана емес, бұл жерде
позитивті наградалар мен қызығушылыққа дейін оларды ынталандырулар мәжбүрлік еңбектен қызметкерлердің материалдық ұтысқа, мақтанышқа жету тілегінің пайда болуына дейін өзгерген. Ынталандыру және өнімділік. Яғни ұйымның жоғары өнімділікке жетуі көптеген факторлардың әсерінен туатын нәтиже. Ынталандыру дәстүрлі көзқарас. Ол тек адамның элемент енгізгенде ғанда олар өнімділікке айналады деп көрсетілген, яғни мотивацияға. Өткенде мотивацияға ғылыми менеджмент тұрғысынан және адамдар қатынасы позициясынан екі көзқарас болған. Осы екі көзқарас бүгінде әртүрлі атпен және әртүрлі дәрежеде кең тараған. Бірінші көзқарас бойынша жұмысшылар және олардың өндірістік қызметі өндірістің экономикалық факторлы ретінде қарастырылады. Мысалы, жұмысшы басқа экономикалық факторлар сияқты экономикалық талдау ұшыраған кезде экономикалық адам тек жалақының көлемін өзгертумен ынталандырылған. Герцбергтің екі факторлар теориясы, яғни бұл Герцберг өзінің әріптестерімен зерттеу барысын жүргізген кезде ынталандыратын және ынталандыртпайтын факторларды анықтаған. Мотивациялайтын факторларға Герцбергтің мынадай қажеттіліктері жатқызылған: ол жетістіктерге жету, ардақтау, жұмыс процесі, жауапкершілік және қызмет орнын жоғарылату. Егер осы қажеттіліктер қанағаттанса, онда адамның өзі қанағаттанады, яғни бұл қажеттіліктер мотивациялық роль атқарады. Келесі бақылау функциясы. Бақылау жоспарлау процесін аяқтап және жаңа жоспарлау шешімдеріне бастама болады. Тиімді бақылау басқарудың жоспарлау, ұйымдастыру және ынталандыру сияқты функцияларымен үнемі тығыз байланыста болу керек. Бақылау функциясының нәтижесі жоспарды қайта құру, ұйымның басқару құрылымын жетілдіру, мадақтар жүйесін жақсарту, тағы басқа түрінде болуы мүмкін. Бақылауды ұйымдастыру қазіргі замандағы басқарудың күрделі мәселелері болып табылады. Өйткені бақылау функциясы көбіне тікелей басшылардың мойнында бұрынғыша қалып отыр. Мысалы, біздегі бақылауда айтып өттік қой: жоспарлау, ұйымдастыру, ынталандыру, бақылау. Одан кейін қайтадан сол жоспарлауға келеді. Сонда біз осы жоспарлау, ұйымдастыру, бақылауға да біз дәріс кезінде де мектеп басшыларына өз жұмысына байланысты сұрақтар бергенімізде, ол кісілердің көбі осы ынталандыруға мүлдем көңіл бөлмейтіндіктерін айтып өтеді жұмыстарына, біз мониторинг жүргізген кезде. Яғни мектеп басшылары ретінде сіздерге де жасаған жұмыстарыңыз тиімді болу үшін, оның ары қарайда жемісті болуына осы ынталандыру функциясының қаншалықты маңызды екенін жасаған жұмыстың нәтижесінен көруге болады. Осыған көп көңіл бөлу керек екен деп жатады көбіне басшылар. Бұл да сіздердің жұмыстарыңыздың негізгі сіздердің жұмыстарыңызға тікелей байланысты. Мектептің жұмысының жоғары болуы, жемісті болуы, мұғалімдердің қызығушылықпен жұмыс жасауына осы ынталандыру жағы өте көп әсер етеді екен. Сонымен қатар бұл жерде де айтылған басқарушылық бақылаудың тиімділігі ұйым тіршілігінде ең маңызды роль атқарады деп, бұған біз көңіл бөлуімізге болады. Бақылау функциясы мезгіл басшыны күнделікті жұмыстардың жағдайын, яғни жоспарды орындау барысымен таныстыру болғандықтан, бақылау функциясы мен жоспарлау функциясы арасында тікелей байланыс бар екенін атап өту қажет.
бақылау стратегиялық шешімдерді қабылдауда да оперативті іс-қимылдарды атқаруы да қажет. Жұмысты талдау дегеніміз нақты көрсеткіштерді нормалармен таныстыру, жетіспеушіліктер мен ауытқуларды анықтау және олардың себебін түсіндіру. Кез келген ауытқуларды дер кезінде зерттеп талдау керек. Өйткені олар кезекті шешімдерді дер кезінде қабылдауға және түзетулерді уақытында енгізуге мүмкіншілік береді. Алдын ала бақылау шешімдердің дайындалуын бақылайды. Бұл процесте бақылау өкілеттілігі орган мен бөлімшелердің бекітілген ережелер мен нормативтерге сәйкестігін анықтайды. Күнделікті бақылаудың міндеті мақсаттарды орындау мүмкіншіліктері мен құралдарын тауып, оларды нақты жағдайлармен байланыстыру болады. Кейінгі бақылау ең толық және жан-жақты қамтитын бақылау болып табылады. Басқарушылық бақылауды жетілдіру мәселелері қазіргі заманғы басқару теориясында критерийлер жиынтығын қолдану негізінде тиімділікті арттыру мүмкіндіктерін анықтаудың тенденциясы байқалуда. Өйткені ұйым алдында күрделі көп компонентті мақсаттар тұр. Негізі біз қазір енді дәрісті ғана тыңдап отырмай, біз қазір өзіміздің жұмысымызға да талдау жүргізсек, ол үшін біз қазір чат арқылы да байланыс жасағымыз келеді. Құрметті әріптестер, мен сіздерге қазір барлықтарыңызға қаламдарыңызбен бір парақ алуды сұраймын. Мен қазір сіздерге тапсырма беріп отырсам, осы тапсырмалар арқылы біз өзіміздің жұмысымызды бағаласақ. Тез арада қаламдарыңызбен бір парақты алыңыздар. Егер дайын болсаңыздар, міне мына жердегі чатқа дайын деген сөзді жазып жіберсеңіздер. Мен қазір сұрақты қоямын, сол сұраққа байланысты сіздер тапсырманы орындасаңыздар. Өте жақсы. Қазірше 2 адам ғана жазды. Бір бет дайын ба қалам және бір бетті алсаңыздар. Енді сіздерге тапсырма. Қазір сол бір бетке басқарушылыққа байланысты бірнеше термин сөздерді жазсаңыздар. Менеджментке, басқарушылыққа байланысты. Енді сіздерде оқу ісінің меңгерушісіздер, әкімшілікке жатасыздар. Сондықтан басқарушылыққа байланысты бірнеше термин сөздерді жазсаңыздар. Мен тапсырманы жазып қояйын. Бірінші тапсырма осы. Басқарушылыққа байланысты бірнеше термин сөздерді жазсаңыздар. Менеджментке байланысты. Біз қазір осы бойынша дескрипторды да, критерийді де осыған қарап отырып, мониторингті да жасауымызға болады. Егер тапсырма түсінікті болса, тапсырманы орындауға кірісіңіздер. Менеджментке байланысты термин сөздерді жазсаңыздар. Ол бола береді 5, 10, 15, 20 деген сөздерді. Кім неше сөз жазды? Мен қазір сіздерге бір 5 минут уақыт берейін. Соған байланысты сөздерді жазып отырыңыздар. Оғанға дейін мен дәрісімді жалғастыра беремін. 5-тен 5 минут кеткенде сөздеріңіз дайын болса, дайын деп жазыңыздар. Тапсырманы орындай беріңіздер. Менеджмент
дәстүрлерді, тарихты, тұжырымдамаларды, институттарды, теория мен практиканы қамтитын бүкіл адам мәдениетінің элементі. Басқару проблемасы адамдарды ұйымдастыру басталған кезеңде пайда болды. Яғни бұл тайпалар, рулар, қауымдар тағы басқан кезден бастап осы басқару проблемасы сол кезден бастап пайда болған дейді. Менеджменттің пайда болу және даму тарихы 7 мыңжылдықты құрайды. Сондай-ақ 5 басқару революциясынан тұрады. Бұл сіздерде міндетті түрде біліп жүрулеріңіз керек. Бір емес бірнеше дәрістерден сіздерде тыңдаған шығарсыздар. Ғылыми менеджменттің пайда болуы Тейлордың атымен байланысты. Тейлордың тұжырымдамасының негізгі қағидалары: практикада қалыптасқан ескі дәстүрлі жұмыс тәсілдерінің орнына ғылыми іргетасын құру, оның әрбір элементін ғылыми тұрғыдан зерттеу, жұмысшыларды ғылыми белгілері бойынша таңдау, оларды жаттықтыру және баулу, оқыту. Еңбекті біркелкі бөлісу және әкімшілік пен жұмысшылар арасындағы жауапкершілік. Еңбекті бірдей бөлу және әкімшілік пен жұмысшылар арасындағы жауапкершілік бұл Тейлордың негізгі концепциясы болған. Одан кейін 20-шы жылдарда Тейлордың ізін басушы және ғылыми басқарушылардың белсенділері Фрэнк және Гилберт Форд тағы басқалар болды. Ал мектептің осы менеджментке байланысты негізін салушы Файол болды. Ол әкімшілік қызметті 4 элементке бөліп талдады. Бұны біз қазір айтып өттік. Олар жоспарлау, ұйымдастыру, басшылық ету, үйлестіру, бақылау. Яғни бұл кісі 4 элементке бөлген әкімшілік басқарудың сонымен қатар 14 принципін жасаған. Одан кейінгі осы басқарушылыққа байланысты, яғни менеджментке байланысты бірнеше ғалымдар өзінің мектеп басқару бойынша негізін салушылардың ғалымдар біртіндеп көбейе берді. Бұл енді бізде өзіміздің практикада біздің көбіне дәрістерде айтып отыратыны Тейлор менен Файолды көбірек айтады. Яғни негізін қалайтын кісілер осы ғалымдар. Одан кейін енді мониторинг, қазіргі айтып жатқан соның барлығына бірнеше адамдар өзінің қазір біздің қазақстандық ғалымдар да бар. Бірақ негізгі осы 4 функцияларға жоспарлау, ұйымдастыру, ынталандыру, бақылаудан шығып кетпейді. Соған байланысты жүргізген қазақстандық ғалымдардың да бірнеше еңбектері бар. Міне қазір сіздер дайын деп жазып қойыпсыздар. Онда сіздердің менеджментке байланысты кім неше сөз жазғанын жазып қоясыздар ма? Гүлжібек Еркінбекқызы не жазып жатсыздар? Ардақ, мен сіздердің енді аты жөндеріңізді Динара, Дина, Жайнагүл әріптестердің барлығы шығып отыр. Аркен ағай шығып отыр. Айдын, Ардақ, Назерке, Шолпан. Кім неше сөз жазғанын қазір мен чат бойынша қарап отырайын. Кім неше сөз жазды? 6 сөз аздау сияқты. Басқарушылыққа байланысты. Құралай апай, тағы да кішкене толықтырсаңыз. Басқарушылыққа өзіңіздің күнделікті жұмыстада пайдаланатын сөздеріңізді, терминдерді жазуыңызға болады. 6 сөз аздау. Мен сіздерден 25, 30, 40 деп күтіп едім. Тағы да кішкене қоссаңыздар. Қазір осы бойынша біз өзіміздің жұмысымызды, квалиметрия бойынша өзіміздің жұмысымызға қазір мониторинг жасаймыз.
Әріптестер, сіздерді тосып отырмын. Жақсы, Құралай апай, тағы да ары қарай қоса берсеңіз, міне мына жерге. Стратегия, тактика, я шешім, өте жақсы. Я. Осындай бірнеше сөздерді жазсаңыздар, қазір терминдерді. Қолдарыңызда сіздердің телефондарыңыз бар, сол бойынша да қарап көрулеріңізге болады. Бірнеше сөздерді қазір жазып көріңіздер, тағы менеджментке байланысты. Өте жақсы. Бірнеше сөз емес, бірнеше, бұл сөздердің барлығын сіздер айтқан бағанағы бір бетімізге жазсақ. Қазір осы бойынша біз тактика, мотивация, стратегиямыз бар. Өте жақсы. Тәртіп, әділет, ынта, тағы да қандай сөздеріңіз бар. Осының барлығын қазір қосып қойыңыздар. Ситуацияда жатады, я. Контингент десек. Контингент. Қазір көрейік ол сөздерді, қазір өздеріңіздің қай сөзді артық жазғандарыңыз, қазір өздеріңіз мониторинг жасағанда белгілі болады. Форма, бола ма? Форма болады, жазып көріңіз. Коучинг па? Жоқ, форма, коучинг бар. Коучингті жазыпсыз. Форманы жазыңыз, қазір өзіміз бұны. Хаттама әрине жатады, я. Өте жақсы. Бірнеше сөздерді жазсаңыздар. Енді егер жазып болсаңыздар, қазір біз осы үйлестіру өте жақсы. Қазір енді осы сөздерді мектеп ішінде болып жатқан қозғалыс дегендер бола ма? Болады, жазыңыздар. Онда жазуға болады. Енді қазір былай жасайық. Осы жасаған терминдеріңізді, енді мен көбіне термин дедім, мен соған байланысты сөздерді жаза берсеңіздер болады. Шешім қабылдау депсіздер. Енді осы сіздердікі 20 болып қалды, 10-15 сөз жазыңыздар. Аз дегенде 15 сөз болу керек ау сіздерде. Қазір енді бірнеше сөздерді жазып жатсыздар ғой. Қатар-қатар мен егер осы сөздерді жазып бітсеңіздер, мен ары қарай осымен қалай жұмыс жасау керек екенін көрсетсем, реттеу әрине болады, реттілік, реттеу болады. Енді осы жасаған сөздеріңіз, осымен тоқтатайық жазған сөздерді. Рахмет сіздерге. Енді осы жасаған сөздеріңіз, қазір біз терминдерді жазып біттік қой. Енді мен қазір сіздерге қазіргі осыға дейін оқыған дәрісімде мен сіздерге басқарудың функцияларын айттым. Басқарудың функцияларын біз жоспарлау, ұйымдастыру, ынталандыру және бақылау дедік. Осы төртеуін. Енді осы төртеуіне жоспарлау, астасына жазыңыздар. Жоспарлау, ұйымдастыру, ынталандыру, бақылау деген сөз жазсаңыздар. Бұл біздің басқару функциялары. Арасын алшақ қып жазсаңыздар да болады. Жоспарлау, ұйымдастыру, ынталандыру және бақылауды. Жаздық па? Жаздық. Енді қазір біздің жазған терминдеріміз бар ғой.
соған Аха. қарап отырып, сіздер осы 4 функцияға сол сөздеріңізді қайсына жатады? Кіргіземіз ба сонда қайсы? Соған, қайсына жатады? Жоспарлауға жазған терминдеріңізден қайсы жоспарлауға лайықты деп қабылдайсыз? Ұйымдастыруға қанша жазасыз? Ынталандыруға, бақылауға, осыны жазып көрсеңіздер. Уақыт берейін. Жазған сөздеріңіздің барлығы осы 4 функцияға кіру керек. Қайталанып жатса, онда қайталап жаса берсеңіздер болады. Мысалы, ұйымдастыруға тактикада кетеді, сосын стратегияда кетеді деп жатсаңыздар, екеуіне де жазуыңызға болады. Жоспарлау, ұйымдастыру, ынталандыру, бақылау функцияларына қазіргі жазған терминдеріңіздің барлығын осы 4-еуіне бөліп жазсаңыздар. 4-еуіне бөліп жазу емес, қайсына сіздер? Қайсысы келеді ма? Қайсына келеді. Жазған терминдеріңіз осы функцияларының қайсына 4-еуіне бөліп жазамыз ғой сонда? Жазыңыздар, жазыңыздар. Саламатсыз ба? Саламатсыздар. Бізде мына жерде мотивациялау деген ынталандыруға жатады ғой, жатады. Мотивация сол ынталандыру деген сөз ғой. Жақсы. Жұлдыз апай бәсекелестік деп жатыр. Қазір осыған көп көңіл бөліп жатыр ғой, бәсекелестікке. Өте жақсы. Жоспарлау деп қос нүкте қойып, соған байланысты сөздеріңіз, ұйымдастыруға қос нүкте қойып, соған байланысты жазған сөздеріңіз түсінікті ғой, Менен сіздермен бетпе-бет келмегеннен кейін онлайн түрінде жүргізіп көрейін дедім. Түсінікті. Біздің уақытымыз тығыз болғандықтан өткенде бір күнде осынымен жоспарлаған, бірақ осыған біз жетпей қалдық. Осыны осы жерде көрсетейік дедік. Жазып болдық па? Болайында қалдық. Жазыңыздар, тағы да уақыт берейін. Абай, бір минутқа. Жоспарлауға, мысалға, оқушыларды қабылдау, соларда, жаңа мектептің даму жоспарын? Жоқ, бұл жерде жоспарлау біз менеджментке байланысты деп жатырмыз ғой. Мектепті басқаруға байланысты сөздер. Мектепті басқару. Басындағы сұрағымыз сондай болған. Сіздер уже терминдерді жазып болдыңыздар ғой, сіздерге тек қана осы 4 функцияға бөліп жазу. Құрметті әріптестер, сөйлеп болғаннан кейін микрофондарыңызды өшіріп қойсаңыздар, өйткені шуыл естіліп кетеді екен мұнда. Кедергі келтіріліп жатыр. Бізде бұл сабағымыз жазылып жатыр, сондықтан микрофондарыңызға көбірек көңіл бөліңіздерші. Болдық па жазып?
Жазып болдық па, әріптестер? Жазып бітсеңіздер, жазып біттік деп жауап берсеңіздер. Немесе хабарлама чатқа жазып қойсаңыздар болады. Жаздық. Өте жақсы. Сіз неше сөз жазып едіңіз? Бізде Аркен ағай ма, жоқ, біздегі Бейсенқожа. Бейсенқожа, иә, даусыңды ұқсатып тұр. Маха, Бейсенқожа. Неше сөз жаздыңыз, Бейсенқожа? 20 шақты сөз жаздық. Бөліп жаздыңыз ғой? Иә, бөліп жаздық. Бөліп жазсаңыздар. Енді сол сөздерді жазып бітсек, бізде координата сызығы немесе координата жазығы дейміз ғой, x, y. Түсінікті ма, естіліп тұр ма? Қазір осыны біз жазған жазуымызды қазір біз өзіміз сандыққа айландырамыз. Жазып болдық қой? Әріптестер, жазып болдыңыздар ма? Бейсенқожа ғана жазып болдық деп жатыр. Жазып болсаңыздар, енді осы жасаған жұмысымызды қазір сандық сапалық жағын өзіміз қарайды екенбіз. Қазір өз жұмыстарыңызға өздеріңіз баға бересіздер. Құралай пайда жазып болдым деп жатыр. Арғарай келесі тапсырма түсінікті болды ма? X, Y координата сызығын сызсаңыздар. Біз бірінші тапсырманы орындадық, менеджментке байланысты сөздерді жаздық. Екінші, сол сөздерді біз басқару функцияларына бөліп оны жаздық. Бұл екінші тапсырма болатын. Құралай түсінікті, апай, сіздерде сет нашар болып жатыр дейсіздер. Бізде де тіпті алдыңғы біздегі онлайнда светіміз өшіп қалды. Сет нашар болып жатса, қажетінше мейлінше шығып көріңіз енді. Келесі тапсырманы айттым сіздерге, координата сызығынсыз дедім, бұл біздің үшінші тапсырмамыз болатын. Енді егер сол координата сызығын сызсаңыздар, x жазығыны сіздер төменгі жағына жазыңыздар, бөліп жоспарлау, ұйымдастыру, ынталандыру, бақылау деп төртке бөліп жазыңыздар. X сызығына жоспарлау, ұйымдастыру, ынталандыру, бақылау деп төртке бөліңіздер. Енді біз қазір санға емес, өстіп төртке бөліп жазамыз. Сөздерін жазыңыздар ма? Түсінікті болып жатыр ма тапсырма? Түсінікті, Бейсенқожа, сіздің ауданнан ба ол кісі? Егер желі ұстамай жатса, онда YouTube-тан біз осы сілтемені салып қоямыз, содан тыңдауына болады.
Өздеріңіз де көріп отырған боларсыздар, бізде қазір 16 қатысушы, өте жақсы. Алматы облысы өте белсенді болып отырсыздар. Рахмет сіздерге. Тапсырманы орындадыңыздар ма? Жоспарлау, ұйымдастыру, ынталандыру, бақылау дегенді X сызығына бөліп жаздыңыздар, жазып қойдыңыздар ма? Енді Y-қа біз сандарды жазамыз. Бірден енді максимум сіздерде ең көп жазған жазуыңыз қайсы еді? Жазып бөлген сөздеріңіз жоспарлауда ма, ынталандыруда ма, сол сияқты. Бұл жерге енді сандарды бөліп жазыңыздар. Құрметті әріптестер, сіздер байланысқа шыққан кезде сіздердің аты жөндеріңізді немесе аттарыңызды жазу сұралады. Ол жерге логиннің де парольдің де қажеті жоқ. Өздеріңіздің аттарыңызды жазып қойсаңыздар. Маған мына жаққа да шығып отырады. Келесі жолы солай жасасақ. Жазып болдық па, тапсырманы орындадық па? X сызығына бізде жоспарлау, ұйымдастыру, ынталандыру және бақылауды жаздық. Y-ына өте жақсы, құралайсыз жазыпсыз, жоспарлаудан 5 болды деп. Ал енді ұйымдастыруыңызда қанша болды? Ынталандыруға қанша сөз жазыпсыз? Және бақылауға қанша сөз жаздыңыз? Енді осы жерден сіздер әр жазған сөздеріңізге, мысалы жоспарлау 5, ұйымдастыруда 4, ынталандыруда 2, бақылауда 8 деген сияқты. Қанша сөздер болды, соны ақырын бақылауда 5, жоспарлауда 1, жоспарлауда 4, ынталандыру 1, ұйымдастыру 1. Түгел осы жерге жазсаңыздар. Мен қазір бір кісі ғана жазды. Мысалы жоспарлау, бақылаудан қайсысынан қанша сөз жазғандарыңызды көргім келеді. Соны жазсаңыздар. Шолпан Давлеткановна, бақылаудан 6, ынталандыруға 2, ұйымдастыруға 2, жоспарлауға 1 жазыпсыз. Бейсенғожа, жоспарлау 8, ұйымдастыру 9, бақылау 4, ынталандыруда 6. Сарыбаева, мен сіздер мына жаққа тіркелгендеріңіз бойынша фамилияларыңызбен атай берейін, ренжімесеңіздер. Жоспарлау 2, ұйымдастыру 1, ынталандыру 2, бақылау 4. Жоспарлау 4, ынталандырудан 3, ұйымдастыру 4. Өте жақсы. Барлықтарыңыз орындасаңыздар, міне бұлай жазып жіберсеңіздер қазір. Менде қазір орындағаны. Жанпейісова көрсетті, қанша екенін. Құралай көрсетті, Құралай апай, аттарыңызбен атай берейін. Сосын мына кісіні танымай тұрмын, қазір жазған, Құралай апайдан кейін жазған кісіні. Аты жөні жоқ болып тұр, жоспарлау 4 деп жаздым деген. Шолпан апай орындады, Бейсенғожа орындады, Құралай апай толықтырып жатыр. Сарыбаева жасап көрсетті, Алашбаева жоспарлау 4, ұйымдастыру 3, ұйымдастыру 4. Арғарай жоспарлау, ынталандыру, ұйымдастыру. Ал бақылау қайда? Егер енді осы тапсырманы
орындап болсақ, енді осыны қарауларыңызға болады. Өте жақсы. Сабира. Сабира, ынталандыру үшеу депсіздер. Көркем. Енді біз қайтадан тапсырмаға келе алмаймыз. Бас жағында. Сіз енді қазір ары қарай тыңдай беріңіз. Түсінікті, енді желі болып жатса, қазір енді жұмыстан енді босап жатқан боларсыздар. Бірінші күнге, бірінші уақытқа енді болар. Келесі жолы кәдімгідей тапсырма беріп, сол тапсырманы орындайсыздар. Ынталандыру, Сабира, орындапсыздар. Егер болсаңыздар, немесе микрофонмен де айтсаңыздар болады. Мен тізімде жоқпын, неге шықпай жатыр білмеймін, бір жер баспай отырмын ғой деймін мен. Кім? Пармашева, Мехрибан. Мехрибан, сіз бірақ кіріп отырсыз ғой, Кіріп отырмын, бәрін тыңдап отырмын, неден тізімде жоқпын, барлығы бар. Альбина, Ардақ, мен жоқпын. Мен қазір айтайын ба, бақылауға 3 сөз жаздым, ұйымдастыруға 2, мен бумажнаға түсіріп отырмын да, сіздерге қосыламай отырмын. Тағы? Ынталандыруға 2, жоспарлауға, қазір мына жақтан айтайын, жоспарлауға 5 жаздым. 3 5 екен, 5 жаздым. Оны, осылай. Мен тыңдап отыра берейін. Тыңдап отыра беріңіз. Қазір енді мен осының қорытындысын айтам қазір сіздерге. Өте жақсы. Жұлдыз Жакеновна, мына жерде басқару 5, ұйымдастыру 3, ынталандыру 2, жоспарлау 5 депсіздер. Енді мен сіздерге бұл тапсырманы не үшін орындаттырдым? Қазір енді түсінгенімізше, кішкене қиындау онлайнда осындай тапсырмаларды орындау. Өйткені біз барлығын көзімізбен көріп отырып жасағанға үйренгенбіз. Қазір енді осының нәтижесінің сіздер қаншалықты түсіндіңіздер, мен сіздерге қаншалықты түсіндіре алғанымды осы бойынша көріп отырмын. Қазір енді нәтижесін айтқан кезде өздеріңіз қазір соңғы нәтижесін өздеріңіз жұмыстарыңызға шығарып отырасыздар. Міне сіздер маған барлық материалда жасаған тапсырмаларыңыз бойынша нәтижесін жасап бердіңіздер. Енді бұл дегеніміз не? Енді қазір сол 5 сөз жаздым, ынталандыруға 2, жоспарлау 5 деп айтып жатырсыздар ғой. Сол бойынша қазір енді нүкте қойған шығарсыздар. Жоспарлауға 5 деген санға, ұйымдастыруға 2 деген сияқты. Сол нүктелерді кәдімгідей өздеріңіз біріктірсеңіздер. Біз қазір 4 функцияға бөліп жаздық қой. Енді сол геометриядан хабарымыз бар ғой енді. Сол жердегі осы жасаған нүктелерді біріктіріп жазсаңыздар, біріктірсеңіздер, мысалы басқаруға Жұлдыз Жакеновна 5 депсіз, 5, ұйымдастыруда 3 дегенсіз, яғни төмен түсіп тұр. 3 ынталандыру тіпті төмен түсіп кеткен, 2 жоспарлау жоғары шыққан. Жоспарлауы жоғары шыққан. Енді осы нүктелерді біріктіріп шығыңыз. Түсінікті ма? Біріктірдік. Енді бұл дегеніміз не? Қазір сіздер өздеріңіздің жұмыстарыңызды санды түрде көрсеттіңіздер. Енді сапасын енді осы біріктірген нүктелеріңіз арқылы көруге болады. Яғни сіздер өз жұмысыңызда қайсыған көп көңіл бөлесіздер, немесе қайсына мүлдем көңіл бөлмейсіздер. Сіздердің бірінші өздеріңіздің де мұғалімдеріңіздер ренжіп жататыны ынталандыру ғой. Бізде көбіне айтып жатамыз ғой. Жұмысты көп береді да, бізде мотивация жоқ, бізді ынталандырмайды, мадақтау болмайды деп. Сол біздің өзімізде бар екен. Қазір қарап отырсам, ынталандыру сіздерде біреуіңізде 2, ынталандыру 3, 4, ынталандыру 3, 2, ынталандыру 6. Бейсенқожа, сізде жоспарлауыңызға мысалы көп жоспарлайсыз, ұйымдастыруға тіпті көп көңіл бөледі екенсіз, 9. Бақылауда кішкене жоспарлайсыз, ұйымдастыруыңыз өте жақсы, бақылауға келген кезде онша көп бақыламайды екенсіз, сенесіз адамдарға. Ал ынталандыруда, ынталандыруда жоқ, мұғалімдеріңізді жақсы ынталандырады екенсіз.
Ал Сарбаева апай, жоспарлауға жұмысыңызды жоспарлайсыз, мен қазір төмен кетіп қалдым. Ұйымдастыруға да біреу, ынталандыруға екеу, бақылауыңызға. Сіз жоспарлау мен ұйымдастыруға қарағанда бақылауыңыз өте көп екен. Егер осы бойынша қазір өз жұмыстарыңызға қарап отырыңыздаршы, Алашбаева жоспарлау 4, ынталандыру 3, ұйымдастыру 4 деп жазыпсыздар. Сіздің бақылауыңыз қайда? Жоспарлау мен ұйымдастыру жағыңыз жоғары, ынталандыруға бәрібір де төмен болып жатыр. Осыдан біз көруімізге болады. Сіздер қазір өз жұмыстарыңызға Жанпейісова апай, менде ынталандыру біреу ғана екен деп шынын айтып жазып жіберіпті мұнда. Сонда біз өз жұмысымызда қайсыған көп көңіл бөлетініміз шығып тұр. Осымен келісесіздер ме? Қазір шыққан нәтиже дұрыс деп ойлайсыздар ма? Әріптестер? Шолпан апай келісемін депті. Иә, келісемін. Қай жағынан? Бақылауға көңіл бөлу керек екен депті. Шолпан апай, бақылауға көңіл бөлу керек екен. Ардақ, иә деп жазып жіберген. Иә, осы жерден өзіңіздің көрдіңіздер ме? Бұл деген сөз Құралай. Құралай, сіздікін айтайын. Сіздікі қай жерде тұрды? Құралай. Мен алдыға қарай сіздер жазып жатсыздар ғой, содан кейін кішкене үлгере алмай жатырмын. Ынталандыру 4 депсіз. Құралай, бақылау 3 дегенсіз. Ұйымдастыру 4 дегенсіз, жоспарлау 5. Енді қайсынан сіз? Жоспарлауыңыз 5, ұйымдастыруыңыз 4, бақылау 3. Құралай апа, қай жағынан сіз өзіңіз, қай жағынан көңіл бөлмеу керек екен, осы жерден көруіңізге болады. Бұл бір жағынан өзіңіздің жұмысыңызға, ұйымдастыру мен ынталандыруға көп көңіл бөлуім керек екен, бақылау 5, жоспарлау 4. Өте жақсы, бұл сіздердің жұмыстарыңызға. Бұл енді ары қарайда өздеріңіздің жұмыстарыңызға осылай баға беруге болады. Құралай, жоспарлау алдымен нәтижесін ынталандыру керек екен. Жақсы. Ынталандыру арқылы жұмыс жүйесі дұрыс болады. Өте жақсы айтылған. Бірақ енді тек қана мадақтаулар арқылы ынталандырып, онда барлығы орын-орынмен болмаса, мұғалімдер тағы да ынталандыруды, сізден тек ынталандыруды ғана мақтау мен мадақтауларды ғана тосып жүре береді. Бұл дегеніміз енді кейін өзіңіздің жұмысыңызда да сіздің алдыларыңызға, мысалы, оқу ісінің меңгерушісі болғандықтан, сіздерге директордан кейінгі адам болғандықтан, сіздерге мұғалімдер осындай сұрақтармен көп көңіл бөліп, көп сұрақтар қойып келіп жатады ғой. Неге менің жұмысымды бағаламайсыз? Неге менің жұмысыма сіз көңіліңіз толмайды? Неге мен жұмысты істей беруім керек деген сияқты. Сол кезде сіздер осы әдісті қолдануларыңызға болады. Яғни енді сіздерді мына жақта менеджментке байланысты емес, бұл енді сіздер әкімшілік болғандықтан мен сіздерге менеджментке басқару ісінде жүр деп менеджмент айтып отырмын. Ал сіздер сол мұғалімдерге байланысты сөздерді, функцияларды жазып қойып, осы бойынша әр мұғаліміңізге өзінің жұмысына бір жағынан есеп беру, бір жағынан өзінің қай жағына көңіл бөлу керек екеніне қарап отыратын, сосын өз-өзіне бағалауға, сосын сізге келіп отырғанда қойған сұрағы дұрыс па, соған өзі баға беріп, өзінің жұмысын бақылайды да, бағалайды да. Артық сұрақ болмайды деп ойлаймын осы кезден кейін. Бұны да сіздер жоспарлау, ұйымдастыру, ынталандыру, бақылаудың орнына басқалай сөздерді қойып, яғни мұғалімдеріңізге байланысты, өздерінің кәсіби жұмыстарына байланысты сөздермен алмастырып, осындай әдісті қолдануларыңызға болады.
қазір енді сіздердің осы бойынша жасаған жұмыстарыңызға көп рахмет. Белсенді түрде қатысып отырсыздар. Енді ары қарай дәрісімізді жалғастырайық. Яғни біз қазір сан жағынан сапаға қалай ауысу, жасаған жұмысымыздың сапасын қалай көруге болады, сол бойынша өз-өзімізге кәдімгідей баға бердік. Бұл да квалиметрияның бір түрі деп айтуымызға болады. Мына жерде былай деп айтылған: сандық, жүйелік, жағдайлық тәсілдер. Яғни күрделі жағдайда шешім қабылдайтын басшыларға жәрдем ретінде сандық тәсілдерді дамыту. Бірінші процестік тәсіл, яғни басқаруда өзара байланысты 4 функциялардың үздіксіз жиынтығы ретінде ұғыну. Жоспарлау, ұйымдастыру, мотивация, бақылау. Енді мен осы жерде айтып кеткім келіп отыр. Негізгі басқарудың функцияларына басқарудың функцияларына 4 осы функция жатқанмен, кейде 5-ші функцияны кіргізіп жатады. Бұны реттеу деп. Яғни жоспарлап болғаннан кейін, ұйымдастырып болғаннан кейін, мотивация болғаннан кейін, бақылау болғаннан кейін, 5-шісін кейде реттеу деп 4-ші функцияны кіргізіп жатады. Осы тәсілдердің естеріңізде болсын. Яғни бірінші процестік тәсіл, екінші жүйелік тәсіл дейді. Өзгермелі қоршаған орта жағдайында мақсатқа жетуде ұйым қызметінің адамдар, құрылым, міндеттер мен технология секілді элементтер жиынтығы беретін іс-әрекет түрінде қарастырылуы. Үшінші жағдайлық тәсіл, ұйымдастыру мен басқару шараларының жағдайға байланысты өзгешелік пен дербес сипатта орындалуы, басқаша айтқанда мақсатқа жету мен міндетті орындауда қолданылатын басқару әдіс нысандары ұйымда орын алған мүмкіндіктер мен қиындықтар турасында айқындалып қолданады. Енді осы жерде мен сіздерге біздің негізгі курсымыздың тақырыбы білім беру сапасын басқару жүйесіндегі педагогикалық квалиметрия деп аталғандықтан, мен квалиметрия туралы тағы да кішкене мәлімет бергім келеді. Квалиметрия латын тілінен аударғанда қандай, сапасы қандай, немесе сол бойынша оны өлшеу деп беріледі. Яғни өнімнің, адам қызметі процестерінің сапасын, өнім сапасын басқару мен стандарттауда қабылданатын шешімдерді негіздеу үшін қолданылатын сандық бағалау әдістерін біріктіретін ғылым саласы квалиметрия деп аталады. Квалиметрияның міндеті сапаны бағалаудың барлық әдістерін әзірлеу және дамыту. Квалиметрияның басты мақсаттары сапа көрсеткіштері, номенклатурасын негіздеу, оларды анықтау мен ықшамдау әдістерін жасау, бұйымдардың типтік өлшемдері мен параметриялық қатарларын ықшамдау, жалпылама сапа көрсеткіштерін құру принциптерін өңдеу және оларды стандарттау мақсаттары мен сапа басқаруда қолдану шарттарын негіздеу. Квалиметрия нормативті құжаттардағы сапа көрсеткіштерін регламенттеу бойынша периодты, типтік, қабылдаушы тапсырыстық және сертификаттық сынаулар процесінде сапа деңгейін бағалау мен сапа басқару бойынша қызметтің негізінде жатқан мәселелерді шешу методологиясы және әдістемелерін зерттейді. Квалиметрия теориялық және қолданбалы болып бөлінеді. Теориялық квалиметрия нақты объектілерді дерексіздендіре отырып, сапаның сандық бағалауының принциптерін, классификациясын, жалпы әдістер мен арнайы мәселелерді негіздеп жасайды. Қолданбалы метрологияның басты мақсаты өнімнің нақты түрлерінің ерекшеліктерін есепке алатын сапаны сандық бағалаудың әдістерін жасау. Квалиметрияның негізгі шарттары: бұл бірінші, кез келген өнім,
жеке қасиеттермен сипатталады: өнімді жасау, эксплуатациялау және қолдау кезінде көрінетін өнімнің объективті ерекшеліктері танылады. Екінші, сапа. Өнімнің тұтынушы үшін пайдаланылығының дәрежесін анықтайтын күрделі қасиет немесе қасиеттер жиынтығы. Өнім сапасы өнімді қолданысы ұқсас басқа өнімнен ерекшелейтін, кейбір тұтынушылардың қанағаттану дәрежесін және нарық жағдайындағы өнімге сұранысты анықтайтын техника, экономикалық жүйемен сандық бағаланатын қасиеттер жиынтығы. Үшінші, сапа иерархиялы құрылым қасиеттер ағашы түрінде көрсетіледі. Оның ең жоғарғы деңгейінде сапа, ал ең төмен деңгейінде қарапайым қасиеттер болады. Төртінші, жеке қасиеттер, қарапайым және күрделі, белгілі бір өлшем бірліктерінде өлшенуі немесе бағалануы мүмкін, нәтижесінде сапа көрсеткіштерінің абсолют мәндері анықталады. Бесінші, сапа көрсеткіштерінің абсолют мәндерін орнату мыналар арқылы жүзеге асырылуы мүмкін: өлшеу құралдарын қолданумен, метрология әдістерімен эксперименталды түрде, эргономикалық және эстетикалық қасиеттерді анықтау үшін адамның сезім мүшелерін қолданумен, әдістерімен эксперименталды түрде объектінің жұмыс істеуінің және сапа қасиеттері мен көрсеткіштері арасындағы аналитикалық байланыстарды орнатудың аналитикалық модельдерін құрастыру. Негізінде, алтыншы, көрсеткіштің абсолют мәнмен бірге әрбір қарапайым немесе күрделі қасиет көрсеткіштінің салыстырмалы мәнімен де сипатталуы мүмкін. Бұл салыстырмалы көрсеткіш көрсеткіштің абсолют мәнін негізгі мәнімен салыстырумен анықталады. Сапа көрсеткіштерінің абсолют және салыстырмалы мәндерімен қатар әрбір қарапайым немесе күрделі қасиет барлық басқа қасиеттер арасында өзінің салмақтылығымен сипатталады. Келесі, сегізінші, сапаның сандық сипаттамасы өнім сапасының салыстырмалы сипаттамасы деп танылатын өнім сапасының деңгейі болып табылады. Тоғызыншы, сапа деңгейінің мәні көрсеткіштердің салыстырмалы мәндерінің және салмақтылық коэффициенттерінің қандай да бір функциясы ретінде көрсетіледі. Оныншы, сапаны сандық бағалаудың жалпы алгоритмі келесідей: сапа көрсеткіштердің иерархиялық құрылымын құрастыру, сапа көрсеткіштерінің абсолют және негізгі мәндерін анықтау, көрсеткіштердің салмақтылық коэффициенттерін анықтау, сапаны комплексті сандық бағалаудың мәндерін анықтау, квалиметрия ғылым ретінде жалпылық дәрежесімен өлшеу мен бағалаудың құралдары мен әдістерімен ажыратылатын теориялардың өзара байланысқан жүйесі түрінде көрінеді. Мұндай теорияларға жалпы квалиметрия, арнайы квалиметрия және пән квалиметриясы жатады. Жалпы квалиметрияда жалпы теориялық мәселелер, түсініктер жүйесі, бағалау теориясы, заңдар мен әдістер, квалиметрияның аксиоматикасы, квалиметриялық шкалалау теориясы қарастырылады. Арнайы квалиметрияда бағалаудың модельдері мен алгоритмдері, бағалаудың дәлдігі мен сенімділігі, экспертті квалиметрия, ықтималдық статистикалық квалиметрия, индексті квалиметрия, квалиметриялық таксономия, квалификациялар мен жүйелеу теориясы қарастырылады. Пәндік квалиметрия объектілер бойынша бағалауды қарастырады. Құрметті әріптестер, сіздеріне мына жерде өздеріңізге жұмыстарыңызға
жазып қойған екенсіздер. Жоспарлау алдымен нәтижесін ынталандыру керек. Ынталандыру арқылы жұмыс жүйесі дұрыс болады. Ұйымдастыра білу, шеберлік деп. Өте дұрыс, қосылам айтқан сөздеріңізге. Енді қазір біз кішкене осы дәрісіміздің арасында мына жұмыстар жөнінде сұрақтарыңыз болса айтып өтсеңіздер, түсінбей жатқан сұрақтарыңыз бойынша біз енді бірінші тестімізді тапсырып біттік. Бірінші модуль бойынша өзіндік жұмыстарды таңдағандарыңызбен сіздер әлі барлықтарыңыз оны жүктеген жоқсыздар. Сол бойынша сұрақтарыңыз болса, мен жауап беруге дайынмын. Арасында біз осындай үзілістер жасамасақ, тек қана дәрісті тыңдау онлайн кезінде кішкене қиындық тудырады. Сұрақтарыңыз болса? Төртіне дейін уақыт бар деп жүріп алмай, қазірден бастап жасаған жұмыстарыңызды жүктей берсеңіздер, өйткені мен оған баға қоюым керек. Соңында 4-ші қазанда келген кезде жіберген материалдарыңыздың барлығы ілініп тұрады. Соны мен тексеріп те үлгеруім керек, бағалап та үлгеруім керек. Сол бойынша сұрақтарыңыз болып жатса? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сұрайын дегенім, бізде мына жерде барлық завуштар біледі енді. Бүгінгі күндегі өткен бірінші сабақтың өзіндік жұмысын бүгін соңғы күн ба, или ертеңге дейін кеше түнделетіп жазып жіберсек бола ма деген сұрақ. Сағат 12-ге дейін деп берілген бүгінгі күнде. Иә. 12 күні түнгі 12-ге дейін ілулеріңізге болады, жүктеулеріңізге болады. Одан кейін мен мына жерде жүктегеннен кейін бір тексеріп алсаңыздар. Мен қазір өзіме жазып алып едім. Кейбіреуіңіз өзіндік жұмысты жүктеп салған екенсіздер. Мен ашып бағалауға осы қазір бүгінге кіріп көрейін десем, сіздерде дұрыс аяғына дейін жүктемеген болуларыңыз керек. Қате деп шығып келіп тұр. Сондықтан жасаған жұмыстарыңызды алдымен бір папкеге реттеп алып жасаған жұмыстарыңызды. Одан кейін барып жүктесеңіздер жақсы болатын еді. Осы жағына кішкене көбірек көңіл бөліңіздер. Рахмет Аркен ағай сұрағыңызға. Тағы да осы бойынша сұрақтарыңыз болса, Альбина сұрағын енгізіп жатыр ғой деймін. Егер микрофондарыңыз жоқ болса, чат арқылы шығуларыңызға болады. Одан кейін біз мына WhatsApp арқылы группа ашып қойдық қой. Егер кімде-кім номері шықпаса, жоқ болса ол жерде, онда менімен тікелей хабарласып отырсаңыздар, мен сол чатқа сіздерді енгізгенге старостымызға айтып отырамын. Рахмет, старостымыз мені енгізбепті. Онда Аркен ағай, маған менің телефон номерімді білесіздер ғой. Соған жазып жіберіңіздер, мен ол кісіге жіберіп отырам. Жаңа мен жібердім Аркеннің номерін, Злавдинов Аркеннің номерін жіберіп қойдым, чатқа жібердім, WhatsAppқа. Рахмет. Қазір онда ол кісінікі келіп жатқан жер. Альбинаның сұрағы, өзіндік жұмыстар бойынша, мемлекеттік бағдарлама бойынша мектепте қандай шаралар міндетті екенін анықтау. Түсінбей отырмын, кішкене түсіндіріп жіберіңізші дейді. Енді сіз мемлекеттік бағдарлама бойынша алған болып тұрсыз ғой, тақырыбыңыз осыған байланысты болып тұр, Альбина. Сондықтан алдыменен осы мемлекеттік бағдарлама туралы түсініктеме беріп қойып, одан кейін осы жерде мектебіңізде қандай шаралар, міндетті емес, қандай шаралар жүргізілді, соны ақырын аздап соған қосып жазсаңыздар. Енді бір жағынан есеп ретінде де ғой, қандай жұмыстар осы мемлекеттік бағдарламаға байланысты, ауданыңызда, ауылыңызда, өзіңіздің мектебіңізде қандай шаралар жүргізілді, соны жазып жіберсеңіздер. Өздік жұмысты бастадым, дұрыс-бұрыс екеніне көзім жетпейді, бағыт-бағдар берсеңіз. Мен сіздерге айттым, бұл жерде бүгін сіздерде 12-сіне дейін деп тұр, 12-сі болғандықтан түнгі 12-ге дейін жүктеулеріңіз керек.
Енді мына жерде тақырыпты жазып жіберіпсіздер. Құралай, Қазақстан Республикасының білім беруді және дамытуды мемлекеттік бағдарлама бойынша, осы мемлекеттік бағдарлама бойынша тағы да айтамын, аздап түсініктеме бересті. Одан ары қарай осы бағдарлама бойынша сіздің мектебіңізде қандай іс-шаралар жүргізілді, немесе нені жоспарладыңыздар, сол бойынша жазып өтсеңіздер болды. Одан кейін 10-15 бет жазудың қажеті жоқ. Өзіміздің келіскеніміз бойынша, бұл жерде жазылған талаптарында 5 бетке дейін деп. Бізге 3 бет жеткілікті. 3 бетке дейін жазып жіберсеңіздер болады. Калан титул емес, сол өзіндік жұмысыңыздың тақырыбы, сосын кейін сіздің аты жөніңіз болады. Одан ары қарай облыс, аудан, мектебіңізді толық жазып жіберсеңіз, сол бас жағына жазылсын. Одан ары қарай мәтінді жаза бересіздер. Түнгі 12-ге дейін дедік. Бейсенғожа біз түсіндіріп айтқан сияқтымыз, Word'да болады дедік өзіндік жұмыстар. Тек қана жоба жұмысында презентацияда бар, одан кейін мәтіндікте бар ғой деймін. Ол жерге жоба жұмысына презентацияны салсаңыздар болады. Ол енді 4-не дейінгі орындалатын жұмыстар ғой. Өзіндік жұмыстарды презентациямен емес, тек Wordпен жіберсек. Біз бірінші күнде осы бойынша келісіп алған болатынымыз Бейсенғожа. Презентацияны тек жоба жұмысын. Төжді тек қана Wordпен жібереміз. Тағы да қандай сұрақтарыңыз бар? Бізде чатта, WhatsApp-тағы желіде группамызда менімен қосқанда 36 адам болу керек. Өйткені жаңалықтар болып жатса, немесе өзгерістер болып жатқан кезде айтқанға өте ыңғайлы. Менікі Меруерт апа, менікі неғып жүрмей жатыр, мына жерде чатқа жазсам да мен шықпай жатыр мен сіздерге. Сіз тек қана, сіз тіркелгеніңіз дұрыс па екен, бірақ мұнда кіріп тұрсыз ғой сіз. Ауызша айта беріңіз, сіздің даусыңыз естіліп тұр. Сол мен тіркелемей жатырмын да, жаңағы тапсырмаларды мысалға қалдым, мен тапсырмам жоқ, оны апарып көрсету керек. Мен былай жасайыншы сіздерге. Екербан апай, сіздің даусыңыз дұрыс, тұнық естіліп тұрған жоқ. Мен былай жасайын. Мен енді өзіндік жұмысты бүгін түнгі сағат 12-ге дейін деп қойғандықтан, мен бұның нәтижесін чатқа жазып отырайын сіздерге, группаға. Міне, өзіндік жұмысты аты жөнді мектептің атауын жазған жоқ едім дейді. Күмісай, соны толықтап жауап берсеңіз. Бейсенғожаның сұрағына жауап ести алмадым дейді. Бейсенғожа, презентация ма, әлде Word па деп жазып жіберген болатын ғой сұрақты. Біз айттық қой, тыңдаушының өзіндік жұмысы, яғни төжді біз Word түрінде саламыз, жүктейміз. Тек қана жоба жұмысын, ол соңғы 4-ші қазанға дейін уақытымыз бар. Сіздер оның тақырыбын таңдадыңыздар, соны ғана презентация түрінде жүктейсіздер. Жоқ, бұл жерде дұрыс емес, сосын кейін қызылмен бояп қайтадан жіберіңіздер дейді. Бұл жерде мен сіздерге қайтадан жіберіп, оны толықтырып отырмайсыздар.
Бұл жерде сіздің жасаған жұмысыңызды мен тек қана бағалаймын, оны баға түрінде ғана көре аласыздар. Мүлдем болмай жатса, онда мен сіздерде мына жасаған жұмысыңыз жүктелген жоқ деген сөзді ғана айтамын. Ал бұл жерде егер мүлдем дұрыс орындамасаңыз, онда тек қана сіздерде бұл жерде балыңыз ғана кемейді, алатын бағаңыз ғана. Мен осы вебинар кезінде сіздерге айтып отырамын, бағаны айтпаймын, сіздерге жібермегендеріңізді. Ал соңғы нәтижесін сіз 4 күні келген кезде экранда барлықтарыңызға көрсетіп бере аламын. Сол жерде көрініп тұрады. Мен тақырыбымшы, мен Мехрибан. Тақырыбым жаңағы Меруерт апай, көріп берем деп едім. Тақырыбым мен ол жерді аша алған жоқпын ғой әлі, ашып үлгерген жоқпын. Бізде онлайн болып жатыр, сондықтан біздің мына кабинет босамай жатыр. Оны қабақта білсем болады. Мен айтам, сіздерге хабарлаймын. Жарайды. Мен мынаған Ардақ тағы да түсініктеме берген сияқтымын. Мемлекеттік бағдарламаға кішкене түсініктеме беріп кетіп, одан кейін табысты азаматтықтың зияткерлігіне қалыптасуына бағытталған мақсат индикаторларды жазыңыз деген тақырып бойынша. Енді бұл жерде индикаторларды емес, бұл жерде мен сізде мектебіңіздегі практикаға лайықтап жазыңыздар дедім. Бұл жерде сіздің мектебіңізде, былай деп айтайыншы, жасаған қандай да өзіндік жұмысты жазған кезіңізде сіз мектебіңізбен байланысты етіп жіберіңіздер. Тіпті қиналып жатсаңыз, осы бағдарлама бойынша ғана сіздің мектебіңізде қандай жұмыс орындалды, қандай жұмысты жоспарладыңыздар, немесе қандай нәтижеге қол жеткіздіңіздер. Соны айтып өтсеңіздер болды. Тағы да сұрақтарыңыз болып жатса? Қазір инклюзив класста параллельмен көрсетіңіздерші, бір класста қанша бала деп. Енді онда біз ары қарай сұрақтарыңыз болса жаза отырыңыздар. Біз ары қарай мен дәрісімді ары қарай жалғастыра берейін. Мониторинг мектеп қызметінің сандық және сапалық бағасын анықтау үшін негіз ретінде бағалаудың 6 бағытты немесе топтамасы бойынша іске асырылады. Тағы да айтайын, мониторинг мектеп қызметінің сандық және сапалық бағасын анықтау үшін негіз ретінде бағалаудың 6 бағытты немесе топтамасы бойынша іске асырылады. Бірінші, басшылық және басқару сапасының бағасы. Екінші, оқыту сапасының бағасы. Үшінші, оқушылардың нәтижелері сапасының бағасы. Төртінші, ресурстар бағасы. Бесінші, оқушыларға қамқорлық және қолдау сапасының бағасы. Мектептің ата-аналармен Вот что удалось найти. Сейчас поищем. Төртінші, ресурстар бағасы. Бесінші, оқушыларға қамқорлық және қолдау сапасының бағасы. Алтыншы, мектептің ата-аналармен және жергілікті қоғамдастықпен өзара әрекеті сапасының бағасы. Мектептер ортақ дескрипторлар мен критерийлер негізінде қызметті бағалауды өткізу нақты мүмкіндігін иеленеді.
критерийлер мен дескрипторлар пайдалану кешенді мониторингтің жаңа форматын қалыптастыруға мүмкіндік береді. Оқу үдерісінің жағдай туралы ақпаратты реттеп жинақтауды, дер кезінде мәселелерді анықтауға және басқару шешімдерін қабылдауға, басқарудың жүйелі тәсілдемесін іске асыруды қамтамасыз етеді. Бұндай жағдайда білім беру ұйымдарының басшыларына, педагог қызметкерлерге қажет. Критерийлер мен дескрипторларды қолданып, бағалау рәсімдерін өткізу барысында алынған ақпараттарды жинақтау және түсіндіру тәсілдерін меңгеру. Оның ішінде халықаралық тәжірибені есепке ала отырып, сапа бағасына сыни тәсілдеме қисынында білім беру сапасын ішкі бағалау жүйесін өңдей алу. Тағы да бір негізгі маңызды ерекшелік, бағалаудың жаңа механизмнің негізгі айырмашылығы үздік, жақсы, орташа, нашар болуы мүмкін, жеткен деңгейді анықтауға мүмкіндік беретін әрбір критерийге дескрипторлардың болуы. Бұл тәсілдеменің бақылау мен қолдаудың үйлесіміне бағытталғандығы және де басқаруда маңызды менеджмент принципі ретінде өзін-өзі бақылаудың рөлін арттыруға ерекше көңіл аударылады. Бұндай тәсілдеме ішкі және сыртқы аудитті ортақ ұстаныммен өткізуге мүмкіндік береді. Бұл өте маңызды. Мектеп үстіртін қорытындыны болдырмайтын ресурстарды, нәтижелерді, үдерісті, ұйымдастыруды кешенді көруге мүмкіндік алады. Практика көрсеткенде бұл тәсілдемені бағалауға қолдану, сапаны жоспарлауға, үдерісті кейіннен түзетумен сапа көрсеткіштерінің өлшемдері және талдауы арқылы сапаны бақылауға, сапаны жақсартуды қамтамасыз етуге көмектеседі. Білім сапасын бағалаудың жаңа тәсілдемесінің негізгі ойы. Сапа критерийлерін бағалаудың негізгі салаларын, аймақтарын анықтау негізінде ортақ құралды қалыптастыру, объекті жайының сандық және сапалық сипаттамаларын алу үшін деңгейлік шәкілдерді енгізу, ортақ тәсілдемені қолдану негізінде өзіндік бағалау және сыртқы бағалауды өткізу, сапаны бақылаудың сапаға жету қозғалысын қамтамасыз ету. Менеджмент жүйесі оң нәтиже бермейтін басқару еместігін айтып бағады. Мектептің өзіндік аттестациясы кезінде келесі критерийлер бойынша оқу тәрбие сапасын қамтамасыз ететін нақты нәтижелер алу мақсатында білім беру ұйымын бағалаудың критерийлерін қолдану маңызды. Бұл басшылық және басқару сапасы критерийі бағыттары бойынша, екінші оқыту сапасы критерийі бағыттары бойынша, үшінші оқушылардың нәтижелері критерийі бағыттары бойынша, төртінші ресурстар критерийі бағыттары бойынша, бесінші оқушыларды қолдау және қамқорлық критерийі бағыттары бойынша, алтыншы ата-аналармен және жергілікті қоғамдастықпен өзара әрекет сапасы критерийі бағыттары бойынша іске асады. Енді ата-аналармен және жергілікті қоғамдастықпен өзара әрекет ету сапасы критерийі үш бағытта, үш критерий бойынша. Бірінші, білім беру үдерісінің сапасын арттыру сұрақтарында ата-аналардың және жергілікті қоғамдастықтың білім беру ұйымымен қарым-қатынасы. Екінші, оқушылардың уәжін арттыру және тәрбиелеу сұрақтарында ата-аналардың және жергілікті қоғамдастықтың білім беру ұйымымен қарым-қатынасы. Балалардың оқу жетістіктері жөнінде ата-аналарды ақпараттандыру. Құрметті әріптестер, бүгінгі біздің кездесуіміз
аяқталып келеді. Бүгінгі осы вебинар бойынша өздеріңіздің ұсыныстарыңыз болса айтып жіберсеңіздер, біз қорытындыласақ сабағымызды. Бүгінгі осы вебинарға қатысқан қатысушыларға үлкен рахмет. Сұрақтарыңыз бойынша айттыңыздар, сұрадыңыздар, жауап бердік деп ойлаймын. Енді сіздерден қорытынды ретінде сіздермен байланыс жасасақ, микрофондарыңызды алып, осы вебинар бойынша айтатындарыңыз болса қорытындылағанға. Әріптестер. Саламатсыз ба тағы да? Маған бұл жерде ұнаған педагогикалық валюметрияның бір түрі дегенде X, Y несін сыздық қой. Өзіміздің жұмысымызға баға беру. Сол маған тиімді жағы ұнады. Осы уақытта қолдансақ болады. Мысалға, мектепте мұғалімдерге түсіндіріп отырмын. Рахмет. Өте жақсы, рахмет. Иә, мен де Мехрибан осы жақсы ұнады. Жаңағы қайсы жұмысымыз қалай жүріп жатқанын осы жаңағы диаграмма арқылы көруге болады екен деп түсіндім. Не қызық екен бір шетінен. Рахмет. Мысалға, бақылауымыз қалай жүріп жатыр. Сізге де рахмет. Жақсы түсініп алдық. Рахмет. Сұрақ болып жатса, сұрақ қоюларыңызға болады. Өзіндік жұмыстар ретінде, жоба жұмыстар ретінде айтып өткен сияқтымын. Егер мына желі болмай жатып, жүктеу жағынан кішкене қиналып жатсаңыздар, онда сіздерде WhatsApp желісімен өзіміз группа арқылы сөйлесіп жатайық. Өте жақсы, сәтті өтті. Тыңдаушылар белсенді қатысты. Сізге де және сәттілік тілеймін. Рахмет. Рахмет. Келесі жолы кіре алмағандарды кіруге тілектеспін деп. Енді келесі біздің тағы да кездесуіміз 19 күні болады екен. Сол 19-ына мен сіздерге алдын ала айтып отырамын. Бұл жерде онда біз негізгі қаралатын мәселелер бойынша сұрақтарменен өзіміз осы жерде пікірталас жүргізсек. Біз басқа да мектептерді тыңдап отырғанымыз дұрыс шығар. Сондай пікірталас жүргізгеніміз дұрыс деп ойлаймын. Ал сұрақтарыңыз болса тағы да. Әріптестер. Келесі жолы біздің кездесуіміз сағат 3-те болады, 15:00-ден 16:30-ға дейін болады. Мен оны сіздерге ескертіп өткен болатынмын. Бір күнге ғана біз ауыстық. Жұмысты ертең түске дейін жүктеуге бола ма дейді Ардақ. Мен сізге тағы да айтамын, бүгін сағат 12-ге дейін бірінші өзіндік жұмысты жүктеуіңіз керек. Ал ертең түске дейін онда келесі тапсырманы, келесі модуль бойынша. Осы модуль бойынша алдымен жүктеу үшін сіздерде бейне дәрістерді, одан кейін ол жерде тұрған таныстырылымны бәрін көрген боларсыздар. Сонымен танысып барып, өздеріңіздің өзіндік жұмыстарыңызды, тест жұмыстарыңызды сонымен танысып болғаннан кейін бірақ тапсырғандарыңыз дұрыс деп ойлаймын. Ал құрметті әріптестер, бүгінгі вебинарға қатысып, белсенді болып, тапсырмаларды орындап, сұрақтарыңызды қойғандарыңызға көп рахмет. Келесі жолда бұдан да көп боламыз деп ойлаймын. Біз ары қарай байланысымызды офлайн түрде жүргізе береміз. Сұрақтарыңыз болса, телефоным бар, сол бойынша хабарласасыздар. Ал бүгінгі жұмыстарыңызға осы өте жақсы көңіл күймен аяқтадық. Барлықтарыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар. 19-да 15:00-де кездескенше.
Сау болыңыздар. Үлгермей көре алмай жатқан әріптестерімізді онда YouTube желісінде осы сілтемелер арқылы қарап тыңдауларына болады. Сау болыңыздар. Жақсы, сау болыңыз апай. Сау болыңыздар.